Арнамызға жаңа қосылған көрермендерге таңғы уақыты болсын дейміз. Күндеріңіз сәтті өтсін, әрі жағымды жаңалықтарға толы болсын деген ақжарма тілегімізді, ыстық ықыласымызды білдіргіміз келеді. Ал біздің қонақ студиямызға келіп жайғасқан меймандарымыз бар. Ендеше қонақтарымызбен таныс болыңыздар. Италияда өткен кикбоксинг спортынан жүлдегерлеріміз Саят Күншашев, Алмат Теңізбаев және Тұрсын Рахым. Қош келдіңіздер. Алмат Теңізбаев келе алмай қалды, иә? Әрнет алда бергенов, иә? Кешірім өтінемін. Алда бергенов. Қайырлы таң жігіттер, көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы. Жақсы да. Біраз шаршап қалған сияқтысыздар ғой, иә? Ұйқыларыңыз қанбады ма? Италиядан қашан келдіңіздер? 13-ке келген болатынбыз. Италиядан. Шаршағандарыңыз әлі шықпай жүр дейсіздер ғой. Жалпы аталмыш спорт түрінен Италияда өткен жарыс туралы өздеріңіздің ауыздарыңыздан естісек. Әлем чемпионаты Италия елінде болған Лидо де Джесоло қаласында. Әлем чемпионатына тоқтала кететін болсақ, 65 ел қатысқан, 800-ге жуық қатысушы қатысқан болатын. Жарыс 30-нан 9-на дейін болды, 9 күнде. Өте жоғары деңгейде өткен болатын. Енді Италияға барып, өнер көрсетіп келіп жатырсыздар. Жалпы, аталмыш спорт түрін не себепті таңдадыңыздар? Алдымен осыдан бастайықшы, иә? Әділет. Мен аталмыш спорт түрін қайда кішкентай кезімізден келіп бастадық. Ең басында қызығушылық тек достармен бірге барып қайту, көрейік, қалай болады екен, қандай спорт бұл деп келдік. Енді өсе-өсе келе жыл сайын барасың, қалмайсың тренировкадан. Сөйтіп-сөйтіп дамып, жарыстарға бара бастадық. Қазақстан чемпионатына бардық. Жарыстан жарысқа барып, құлшынысым сасылды. Солай келеді ғой әлі. Ал Тұрсын, сіз де ше? Мен де солай. Басында осы спортқа мен әкем әкелген. Қалмай жүрдім. Содан қызығушылықтан барлығы бастап кетті дейсіздер ғой. Негізі Гүлмерке енді біздің студия төріне келген қонақтардың көпшілігі айтып жатады ғой. Барлығы бала кезден басталды, себебі аталмыш спорт түріне үйрететін спорт мектебі үйіме жақын болды да, содан өтіп бара жатып кіріп кеттім деген сияқты. Сіздерде ондай жағдай болмаған шығар, иә? Қастарыңыздағы жолдас балдармен бірге, достарыңызбен бірге барып, содан қызығушылық оянып кетті, иә, ары қарай. Енді Италияда өнер көрсетудің атмосферасы қалай екен? Айтып жеткізу мүмкін емес ол. Енді әр елдерден спортшылар келеді. Барлығы да чемпион болғысы келеді. Барлығы жеңімпаз болғысы келеді. Енді барынша тырыстық. Басқа елдің де спортшылары мықты, біздің де спортшылар мықты. Солай. Жалпы енді қай елдің спортшысы мықты болды деп есептейсіздер өздеріңіз? Біздің Қазақстан. Енді сіздерге қарсылас тұрарлықтай кімдер жақсы дайындықпен келген? Енді бұл жарысқа Ресей Федерациясы қатысқан жоқ. Жақсы спортшылар Украина, Польша, ақштың спортшылары тоже жақсы болды. Айта өтеріктер болса. Жалпы енді бұл жарысқа іріктеу қалай жүргізілді? Не себептен, мысалы, сіздерден де басқа да спортшылар бар шығар, иә? Жалпы. Не себепті сіздер таңдалып алдыңыздар? Іріктеу қалай болды осы туралы айтып өтсеңіздер. Бізде Қазақстан чемпионаты болған болатын, осыдан 3-4 ай бұрын. Сол жарыстан үшімізді жеңімпаз болған болатын, сол жарыстан көзге көрініп, біраз сборларға қатысып, сояқтан үлкен ағайларға көздеріне көрініп, іріктелін алындық. Сояқтан әлем чемпионатына жолдам алып, сол Қазақстан тұтып, сол әлем чемпионатына барып, жеңімпаз болып келдік. Енді демек, бұл жарысқа қатысып тұрып, белсенділік танытып көзге көрініп, және жеңімпаз атанғандардың барлығы автоматты түрде Италияда өтетін осынау жарысқа жолдама ала алатын еді, иә? Демек. Енді Италияда неше күн болдыңыздар?
10 шақты күн болды. 10 шақты күн болдыңыздар. Енді ол жақтың мәдениеті қалай екен? Енді спорт туралы айтып жатырсыздар. Олардың мәдениеті мен біздің мәдениетті бөліп алып қарастырып көрейікші. Енді ол жақтың адамдары қандай? Білмеген нәрсеңді сұраған кезде сразу мейірімді жауап береді да. Қандай? Жалайын солмай жауап беру дейтін жоқ. Әр кім кім сұраса да, басқа елдің адамдары сұраса да, білмеген жерін сразу көрсетіп, мейірімді қарсы алады. Италиядан бөлек бұған дейін басқа да елдерге бардыңыздар ма? Шет мемлекеттерге? Иә, бардық. Бөлісіп өтсеңіздер, қандай мемлекеттерде болдыңыздар? Негізі қызық қой, иә? Иә, өте қызық. Венгрия. Венгрия елінде Будапешт қаласында бізде әлем кубогы болатын. 2021 жылы сентябрь айында. Сол жарыста да жақсы орындар алып қайттық. Және де 2022 жылы сентябрьде Турция елінде, Стамбул қаласында әлем кубогы болатын. Керемет. Осының барлығына барып қайтып, енді жақсы нәтиже көрсетіп, қазір жеңімпаз атанып жүрсіздер. Енді мен білемін, Гүлмереке, негізі ер адамдар, әсіресе спортқа жақын және әскери қызметке жақын ер адамдар сөзге оғынса жоқ екенін және жауап беру кезінде қиналатын. Дегенмен енді сіздердің жұмыс жасап жатқан, сіздердің өнер көрсетіп жүрген енді додаларыңыз, жарыстарыңыз ғой. Сондықтан сіздердің өздеріңіздің ауыздарыңыздан есту бізге әлдеқайда қызығырақ та. Сондықтан ашылып, таза, бүкпесіз, сүбелі сұхбат жүргізулеріңізді сұраймыз енді. Аталмыш жарыс деп айтып жатырмыз. Италияға барып келдіңіздер. Енді Италияға көшіп бару деген бір ой қалып қойған жоқ па? Негізі шетелге барған азаматтар көбіне сол шетелді ұнатып жатады ғой. Иә, шетелді ұнататындар көп. Енді жақсы, әдемі, дамып кеткен бізге қарағанда шамалы. Сонда да Қазақстан сағынасың. Өздеріңіз Ақтөбе қаласынансыздар, иә? Иә. Үшеуміз Ақтөбе қаласынан. Италия әлде Қазақстан? Қазақстан. Аха, керемет. Енді сіздерге осыны мүмкіндік сыйлап, шетел көріп келуге мүмкіндік беріп, жарысқа қатысып жатқан енді Қазақстанның да біраз беделі бар екенін айта кету керек. Иә, үлесі бар. Енді аталмыш кикбоксты біздің көрермендеріміз қазір енді студияға қонақтар келді, бірақ бұлар кикбокс деп айтып жатыр, ол қандай спорт түрі деп түсінбей жатқандар да бар шығар. Сондықтан кикбокс туралы кішігірім ақпарат беріп жіберсеңіздер. Тұрсын. Толығырақ ашып айтсақ, бәлкім қызығушылықтары артатын біздің жас буын шығып қалар көрермендеріміздің арасынан. Қандай спорт түрі бұл? Бұл бокс пен тайкондоның қосылған түрі. Аяқ, қол. Барлығы жұмыс істеу керек па бұл жерде? Негізі бокста тебуге болмайтынын білеміз, тек ұру ғана бұл жердегі басты мақсат, иә? Демек, бұл жерде кикбокста өзгешелігі тебуге де болады, иә? Негізінен бір қызығы, жалпы көпшілікке спортшылардың жетістігінен бұрын уақыттарының қалай өтетіні қызық. Жалпы сіздердің уақыттарыңыз, бір күндік уақыттарыңыз қалай өтеді? Залда өтеді. Күні бойы залдасыз? Залда емес, енді. 2 сағат таңертең, кешке 2 сағат залда өтеді. Бұл уақыттарда сабағымыз әбетте болатын болса, бізде таң атпай 9-дан 12-ге дейін тренировкамыз болады. Содан шығып сабақтарымыз, ал егер де алда жарыстар жақындап болатын болса, бізде арнайы сұраныс болады оқып жатқан жерімізден. Алдағы бір айға или екі айға сұрау болады, сбор болады. Ұзақ мерзімге сұрау болады, сол жарысқа дайындалу үшін. Ал былай күндерде бізде таңертең жаттығуымызға барамыз, үйге келіп сабағымызға барамыз, сонымен күніміз өтіп кетеді. Негізі енді дәл осы Италиядан кейінгі жарыста алдағы уақытта тағы да бір басқа мемлекеттерге бару жоспарда бар ма? Әзірге ондай жоспарда жоқ. Енді ең пик дейді ғой жарыс, әлем чемпионаты болды. Нағыз қызған шағы, иә. Әлем чемпионатын өткіздік, шүкір орындар бар. Әзірге енді тек Қазақстан ішінде жарыстар болады.
Bizler sayet ikimiz olsun молодежка дейтін жастар арасында. Мхм. Битті, жарысымыз аяқталды. Енді ересектер арасына ауысамыз. Рахым әлі тағы бір жылы бар. Мхм. Енді аталмыш мысалы Италияға барып, бокстан жеңімпаз атанып келіп жатырсыздар. Енді сіздердің марапаттарыңызбен құттықтаймыз. Осы марапаттарыңызбен келіп жатырсыздар біздің студиямызға. Енді бұл жарысқа дайындық барысы қалай өтті? Екі ай көлемінде дайындалдық деп айтып жатырсыз. Екі ай бойы дайындалған болатынбыз. Бұған таңертең де, кешкісін де екі дайындықтан болатын. Қаншама сборлардан өттік. Сол көп дайындықтың арқасында осында жетістікке жеттік деп ойлаймыз енді. Жалпы бос уақыттарыңызда спорттан бөлек қандай істермен айналысасыздар? Хобби деп айтсақ болады. Болған жоқ. Спорт, спорт тек қана спорт деген секілді ғой, иә? Жалпы мынадай бір менде қызық сұрақ туындап отыр. Негізі біз тележүргізушілер, журналистер, дикторлер осына бір эфир алдына шығатын уақытта міндетті түрде жылы су ішетініміз бар. Және шемішке не болмаса пісе дегендерді мүлдем жемейміз біз. Себебі ол біздің даусымызды басады. Ал сіздердің энергияларыңызды жұтатын ол қандай тағамдар, кесінше энергия бермейтін? Жарыстың алдында қандай тамақтарды жеуге болмайды сіздерге? Бізге газированный ішуге болмайды. Майлық тамақтар көп жемейміз, салмағымызды ұстау керек. Фастфуд дейді ғой, фастфудтар жеуге болмайды. Және де тек ет, жақсы калория аз бөледі, күш жақсы береді. Қазы, қазақтың тамақтары ғой, бөлу керек. Ағарған. Иә, сондай. Ағарған ішеміз. Солай. Бірақ енді күнделікті бұндай тағамдарды тұтынғанмен бір арасында бәлкім бір тәбеттеріңіз ашылып қалатын уақыттар болмай ма? Бір рет бір енді адамның ішінде сондай бір дүние болады. Бір рет болса ештеңе етпес деген секілді. Бір рет не болады? Енді бір рет дәмін татсам ештеңе бола қоймас деген секілді. Адамдарда не болады ғой дегенге. Ондайларда болып тұрады. Ол тек жарыс біткен кезде болмаса, демалыс кездерінде. Жаттықтырушыларыңыз рұқсат береді, иә? Иә. Жақсы, енді сұхбатымыздың соңғы сұрағы болсын. Бүгінгі тақырыбымызды сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап деп айтып жатырмыз ғой. Манадан бері өздеріңізге көріп жатырсыздар. Өздеріңіз қаншалықты күдіксізсіздер? Айналадағы адамдарға сенбеу деген сияқты. Біреудің жұмысына бір сенбестікпен қарау. Тіпті қарапайым кино көрген кезде киноның желісіне сенбеудің өзі күдікшілдікке жатады. Адамдарға мүлде сенбеймін дейтін жандар да кездесіп жатады. Бұл өздеріңіз қалай ойлайсыздар? Толығырақ айтсақ. Тұрсын. Біздің жігіттеріміз спортшылар, енді одан кейін салмақты болғаннан кейін енді барынша сөзге тартып жатырмыз ғой. Иә, салмақтылық бар, оған қоса енді жарыстан кейін шаршап та қалғандары шығар. Қалай ойлайсыздар, апа? Толығырақ өздеріңіз айтып өтсеңіздер. Ондай сенбеушілік деген бар да енді. Дегенмен уағымен де сеніп тұру керек дейсіз ғой. Жақсы жігіттер, бағдарламамызға келіп сұхбат бергендеріңізге рахметімізді айтамыз. Ары қарай сіздерге тек сәттілік тілейміз. Жастар арасындағы жарыстар болса да, ересектер арасындағы жарыстар болса да, тек жүлделі орындарға ие болып жүре беріңіздер. Ал біз Гүлмереке әңгімеміздің ауанын осынау әсем әнмен әуелетіп алайық. Ендеше бейне клипке назар аударайық.